Елордадағы тұрғын үйлердің бірдің өрт шыға қалса, оны дереу сөндіру мұң екен. Неге? Өйткені аулалар тар, оның үстін кептеліс бар. Жалпы өрт сөндірушілерді мазалаған мәселе көп екен. Оны қаз біз рет-ретмен айтамыз. Бұл тексердік, мен Жасын Біркенов, кеттік. Осы кісілердің жұмысына кедергі келтіретін фактілер көп, солардың бірін қазір көрсетеміз. Алмат, көп болды ма өрт сөндіру көлігін тізгіндегеніңізге? 6 жыл болды, негізі өрт айтап жүрмін мен автокөлікті. Қиын ба? Қиын. Ондай шақыру орындарына жеткен кезде, осындай үйлердің арасына кірген кезде автокөліктен кептеліс болады. Мандай өрт сөндіру көліктері кіруі қиын. Қазір көріп тұрмыз, міне өрт сөндіру көлігімен біз аулаға кірдік. Мына жерде такси бөгеттеп тұр, иә? Жүріп өткізем. Біз осындай өрт жағдай болған жағдайда, осындай өрттің шығу ауданына келген жағдайда осындай қиыншылықтар болып жатады. Көптеген кептелістер болады. Сол өте қиын, енді үлкен ауыр техникамен жүруде осындай үйлердің аралары бізге қиындық туғызады. Өрт сөндірушілердің айтуы бойынша, аулаларымыз тар болғандықтан үйден өрт шыққан кезде бұл кедергі жасайды екен. Мәселен, біз аулалардың біріне кіріп жатырмыз, иә? Мұн жерде қандай проблема бар ма? Әлде бәрі дұрыс па екен? Проблема мына жерде көше тар, өздеріңіз көріп тұрғандай машинаны кіріп қойып не қыламын дегенше көп уақыт соған кетеді. Үнемі өмір мен өлімнің арасында арпалысып жүретін бұл жігіттер өрт болған жағдайда сіз үшін, біз үшін тездетіп жедел жетуге тырысады мейлінше. Бірақ кей жағдайда осылай аулалардың ішінде көліктердің салдарынан, дұрыс қоймауының салдарынан делік, иә, өте алмай жатады. Міне жүргізушілер өткізіп өткізсеңізші ана жерде. Неге өткізбейтін? Теріп асып тұрып алады. Өткізбейсіз бе сіз? Ассалаумағалейкум. Өрт сөндіруші неге өткізбей жатсыздар? Ол мына жерде өрт болып жатқан шығар. Сіз неге түсіністік танып өткізбейсіздер? Жеңіл көлік қой. Міне, жүргізушілер осылай түсіністік танытудан бас тартатын көріне ме? Жоқ, тұрып алып енді. Кешкісін қиындау болады. Кешке бәрі машина қойып тастайды түннің кезінде. Сосын ала алмайды, каждый бұрыштарға қойып тастайды. Кіре алмаймыз дворларға. Әйтеуір өттіңіздер ма? Иә. Әйтеуір өттік. Неше минутсын жоғалтып отырсыздар бұл жерде, иә? Қандай ситуацияларға байланысты, әрге бір 5-6-7 минут аралықтар жоғалтамыз. Осылай көліктердің кептеліп тұруынан сіздер кешіккен уақыт болды ма? Ондай жағдай енді болғызбауға тырысамыз. Қолымыздан келгенше өтуге, шамамыз келгенше жүруге тырысамыз. Болады ондай жағдайлар, кездеседі. Ертең осы үйден өрт шыға салса, өрт сөндірушілер жедел келмеді деп халық кінәлайды. Не жалпы, біз енді өзіміз кінәлауға мықтымыз ғой. Бірақ өзіңіз көріп тұрсыз, осындай жағдайда өрт сөндіру көлігі жедел жетуі неғайбыл. Мәселен, мына үйде өрт болып жатыр делік. Қал, кіріп көрейікші. Міне, осындай жағдайлар болады. Мына жерден кіре алмаймыз ба? Мына жерден кіре аламыз ба? Міне. Ол үшін 2-3 мәрте алдыға артқа шегініп жүріп кіреміз. Негізі бұл құмырсқаның елеуінде үйлері ғой. Адам саны көп, сол себепті көлік те көп. Қазір міне көрдіңіздер. Көлікті көрінген жерге қойып қалайды екен. Сондықтан міне біздің көлік жүргізушіміз терлеп, тепшіп, шартты түрде өрт болып жатыр делік мына жерде. Соған әрең жетуде.
осындай аулалардың ішінен өту мүмкін емес деді. Көрдіңіз ба? 5-6 минут бір жерінен бұрылып жатты, иә. Соң не дейсіздер? Өйткені осылай сіздер көлікті қойып өту мүмкін емес деді. Бірақ бір жағынан сіздерді түсінуге болады. Өйткені көлік қоятын жер жоқ басқа, иә. Жоқ басқа, иә. Не істеуге болады мұндайда? Паркинг қою керек, паркинг қоямыз деген негізі ортасында, бірақ ешқандай паркинг жоқ. Мына ашық жерге негізін айтқан еді, паркинг болады деп. Енді есе сол қанеке болса, мынау көліктің бары сонда тұратын еді деп ойлаймын енді өзім. А былай кейбір кезде, былай кешке келсең, былай көлік көп, қалай болса да солай қойып қояды. И элементарно былай, ну, кіре алмайсың үйге даже. Тағы да бір бұрылыстан өтеміз бірден. Әлі сиямыз ба? Сиямыз ба? Ойбай, соғып кеттіңіз. Осындай қиындықтар болып тұрады. Амал жоқ, гардероба шығамыз. Мүмкіндік болған жағдайда. Мүмкіндік болмаса артқа қарай қайтамыз. Осы келген ізімізбен артқа қайтамыз. Көшеде жүрген кезде мәселе, көліктер жол бере ме? Жоғалды көп жағдайда түсіністік таныта қоймай ма? Көп жағдайда негізі түсіністік танытпайды. Өтіп бағдаршамды өткен кезде мұқият қарап өтпесең, онда жібере қоймайды, жол бере қоймайды. Ал кептеліс болған жағдайда орын бере ме? Кептеліс болған жағдайда былай береді. Енді автобустың паласына кіріп, маяктарды қосып жүреміз. Өзіңмен бірге жарысады бәрі асығып. Жұмыстан қайтады, жұмысқа барады. Көбінде сол кептеліс уақыты ғой қиындық туғызатын. Жолды өтіп бара жатқан кезде мәселен, апаттық жағдай болды ма? Соқтығысып мәселен. Ондай негізі болады, бірақ өз басымнан болған емес әлі. Болмай қойсын деп тілеген. Иә, болмай қойсын деп тілеген. Сосын өрт сөндіру көлігінің жүргізушілері қорқатын енді бір жайт. Міне, аулаларда мынадай қымбат-қымбат көліктер кездесіп қалса, оның қасындан соғып алмайын деп өтудің өзі бір сын болатын секілді. Ең қауіпті мамандық иелері ең болмағанда біздің жұмысымызға кедергі келтірмейтін жағдай жасаса дейді. Неге? Себебін түсіндірейін. Міне, мынадай өрт гидранттары көп. Бұл бүкіл аулаларда болуы тиіс. Осыдан суды алып өртті сөндіретін көрінеді. Бірақ бұл жерде нендей проблема? Бұны тексеріп көрелік. Жоқ. Гидрант емес, иә? Гидрант па? Гидрант, оны до конца істемеген көрдіңіз ба? Аха. Ішінде не тұр, вода болып кеткен. Сонда өтірік істей салған ба? Иә, ана водопроводы кетіп тұр, не көрдіңіз ба? Аха. Аха. Бұдан бері қарай істелмеген уже. Не істейсіз қазір? Ашамыз, мынаны установка жасаймыз. Аха. Болды, осы жерден пожарная машинаға су аламыз. Мына городской. Қалалық желі ма? Өрт гидранттарының, мысалы, құдықтардан айырмашылығы қызылмен осылай боялып тұр ма? Қызылмен негізі нұсқаулық бойынша боялып тұру керек, бірақ көп жерлерде ондай сақталмайды. Яғни зданияларда неше метр жерде орналасқан сол указатель тұрады. Ашық көр екен ба? Қыста қатпай ма? Қыста қатып қалады, если утеплять етпесе. Мынаның бетін жылыту үшін әртүрлі материалдар қойылады. Оны кім жылытуы тиіс? Сіздер ме? Жоғалды әкімдік пе? Жоғалды КСК ма? Әр ғимараттың өзінің КСК-лары. Көп жағдайда қалай болып жатады? Жылтып жата ма? Жоғалды немқұрайлық таныта ма екен? Көп жағдайда немқұрайлық танытады ол. Статистика бойынша 10 гидранттың қаншасы қатып жатады? Құстымыны почти көбісі қатып жатады. Шығу аудандарында негізгі жақын-жақын бір үйге мысалы бір гидрант жылытып қоямыз керек кезінде су алу үшін. Қалай жылытасыздар? Мынаның бетіне жылы материал салынады. Осы где-то 10 сантиметр қалыңдықта. Үстіне крышкасы жабылады. Бізде көбінесе сол гидранттар жолдың бойында істелінеді. И сол жолдың бойында осы машиналар гидрант үстіне қойып кетеді. Ол пожар кезінде. Мынандай көп қиындықтар. Көлікті де ала алмайсың. Көлікті де ала алмайсың. Оның иесін табу да қиын. Иә, и су ала алмайсың. Міне, бұл бір ғана мысал. Мынау өрт гидранты, дұрыс қой, иә? Міне, осы жерден су алу керек. Бірақ осылай көлік осылай тұрғандықтан бұл мүмкін болмай тұр. Сосын сіздер не істейсіздер бұны? Сигнализациясын ойнатасыздар ма? Иә. Алып тастаңдар деп. Мынау КСК-ның жұмысы ғой. Мынау қызылмен боялып тұру керек. Үй үстінде мындай треугольник сияқты темірлер болады, қойып қояды. Сондай қойып қою керек. Сол кезде уже машина қоймайды. Ал егер машина қойып таста уже полиция департаментін шақырамыз, бірақ оны күту ұзақ.
Оған дейін. И бізде мындай оборудование бар, бет дөңгелекке тағып, басқа жаққа кері саламыз. Сосын қатты керек болып отса, машинаны өз қолымызбен жылжытамыз ары қарай. Жалпы, бұл гидранттардың құрастыру, салу кімнің құзырына жатады? Әкімдіктің шығар, иә? Ақиқатын айту керек, кімнің құзырына жататынын білмеймін. Астана су арнасы болуы мүмкін, иә? Бірақ ол нақты емес, мүмкін Астана су арнасы шығар. Кім жауапты болса да, немқұрайлық танытпай, бастан аяқ жасап кету керек шығар, иә?